Орталық сайлау комиссиясы бүгін Аманат партиясы сұнған кандидаттарды тіркеді. Барлығы конституция мен сайлау туралы заң талаптарына сай. Квота нормасы толық сақталған деді. Айта кетейік, мәжіліс сайлауына Аманат партиясынан 90 кандидат ұсынылған. Оның 29-ы әйел, жастар мен мүгедектігі бар адамдар. Бүгін солардың ең негізгі қорытындысын алып отырмыз. Біздің кандидаттарымыздың барлығы сайлау алды кампаниясына қатысуға, сонымен қатар барлығы заңның талаптарын орындалғанын бүгін біз куәгерміз. Сол себептен орталық сайлау комиссиясынан бүгін біз мені тіркеу қағаздарын алып отырмыз.